Саламатсыздар ма? Құрметті студенттер, бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз функция аргументтерінің қолданылуы. Леонида, функциялар қарастыратын сұрақтарымыз функция аргументтерінің қолданылуы, рекурсия және лямбда функциялар. Біз алдыңғы сабақта қарастырып өткендей, функцияның сипатталуының жалпы формасы df, функция атауы, аргументтер және операторлар. Енді біздің қарастыратынымыз осы функция аргументтері ретінде функцияның өзі болуы мүмкін және рекурсиялы функцияны қарастырамыз және лямбда функцияны қарастырамыз. Функцияның аргументіне функция болуын мысал ретінде қарастырайық. F функциясының мәнін жуықтап есептейтін функция құрымыз. Яғни біздің solve деген функцияны анықтаймыз. Оның аргументтері f, x0 және n. Енді осы мына f функцияның аргументінің өзі f. Функция бұл түрінде анықталады. Біз екі функция құратын болсақ, def equal 1 және def equal 2 деп. Мына ең негізгі біз жердегі көңіл бөлетініміз, яғни функцияның аргументтері есебінде функцияның қолдануы. Мына бірінші функцияда мына x аргументінде y1 12-нің мәнін есептеледі. Екінші функцияда x аргументінде y2 12-нің мәнін есептеледі. Енді негізгі программада біз міне осы менің бастапқы f-тің орнына мына жердегі мына f-тің орнына біз екі рет функцияны қойып шақырамыз. Бірінші жағдайда ол функциямыз equal 1 мына функцияны шақырады. Екінші жағдайда функция equal 2 функциясын шақырады. Бұл мысалда көріп отырғанымыз функцияның аргументі функция болып табылады. Яғни функция аргументі ретінде қолданылуы. Екінші қарастыратынымыз біздің функция денесі функцияның өзін шақыруы мүмкін. Функцияның денесі өзін шақыратын жағдайды біз рекурсия деп атаймыз. Бұл да біз басқа программалық тілінен белгілі түсінік. Яғни рекурсиялы функциялар, рекурсия есептері көбіне бізде олимпиадалық есептерде қолданылады. Сонымен функцияны рекурсия түрінде анықтау Python программалау тілінде де кеңінен қолданылады. Мысалы, алғашқы n Fibonacci тізбегін анықтайтын программа жазу керек. Осы Fibonacci тізбегін анықтау үшін рекурсияны қолданамыз. Fibonacci тізбегі бұл өзімізге белгілі. Бастапқы бірінші, екінші мүшесі бірге тең. Ал келесі мүшесі алғашқы екеуінің қосындысына тең. Міне, көріп отырғандай, егер n-ның мәні 1-ге 2 тең болса, ол 1-ді қайтарады. Әйтпесе, алғашқы екі мүшесінің қосындысына тең. Алғашқы екі мүшесін n-1, n-2. Міне, функция денесінде функция өзін шақырып тұр. Бұл, яғни, рекурсиялық жағдай деп аталады. Негізгі программада біз тізбек санын береміз, соған сәйкес бізге Fibonacci тізбегін анықтап береді. Келесі сұрағымыз біздің Python тілінде функцияның тағы бір ерекшелігі функция атауы анықталмай құрылуы мүмкін. Функция атауы анықталмай құрылған функцияларды біз бұндай функцияларды лямбда функциялар деп атаймыз. Енді бұл лямбда функциялар қалай қолданылады? Лямбда функциялар басқа функцияның аргументі болуы мүмкін. Басқа функцияның нәтижесі ретінде қайтарылуы мүмкін. Функция бірнеше рет қолданылуы мүмкін. Яғни жазылуы лямбда, аргументтер және нәтижелер. Лямбда функциясының анықтауы лямбда қызметші сөзі қолданылады. Аргумент және нәтиже деп отырғанымыз бұл функцияның анықталуы.
Мысалы менен караштырсак, f(x) функциясынын мээнин аргументтин ар түрлүү мээндеринде эсептөө керек дейт. Карапайым гана мисалы функцияны караштырайык, эки аргументтен туратын. Энди мен осы мына жерде def антап аткан def функциянын аргументи f бизде лямбда функция түрүндө антылат. Жан биринчи сакта караштырганыбыздай функциянын аргументи функция болуп табылатынын караштырдык. Энди ошо f бизде лямбда функция түрүндө антылат. Лямбда функциябыз кандай антылат? Лямбда мынау аргументтери x, y мынау жанагы функциянын антылатын өрнөгү. Яны лямбда функциябыз мына өрнөк менен аныкталып тур. X, Y деген X'тин дареже, Y даражеси кылган Y'тин дарежеси. Негизги программада мына көрүп отурсуңуздар, ошо функцияны биз мына фан деген функцияны чакырып отурмуз. Анын аргументи лямбда функция. Ал энди X менен Y'тин ордуна мына 2'ни жана 3'тү коюп эсептеп береди. Бул жагдайда бизде лямбда функциясы функция аргументи ретинде аныкталып тур. Лямбда функция өрнөктө да колдонулуу мүмкүн. Өрнөктөн. Мисалы z айнымалысы мына өрнөктү кетеңдейсек. Бул жердеги жанагы функциябыз лямбда функция эсебинде аныкталып тур. Аргументтери x, y. Энди бул жагдайда мына x, y кошулган x'тин 2 даражеси кошулган y'тин 2 даражеси деген функцияны кабылдайтын аргументтердин мааны 1 жана 3 жана ошо функцияны биз 2 даражеге чыгартабыз. Мына өрнөгүбүз лямбда функцияны 1 жана 3 деген аргументти эсептеп 2 даражеге чыгарат жана 1ге кошот. Мына өрнөк менен аныкталып тур. Бизде бул жерде эстек сактайтыбыз лямбданын аныкталуу эрежеси. Биринчи аргумент турат, одан кийин функциянын өзү турады, яны өрнөк, математик кез келген өрнөгүбүз. Сосун мына аргументтин мээндери. Мына жагдайда x менен y ордуна 1 жана 3 мээндерин кошуп эсептейди. Келеси караштыратыбыз иштештирилген функциялар. Иштештирилген функция дегеннин сөзү маанасы бир функциянын ичинде ички экинчи функция колдонулуу мүмкүн. Мындай мисал берилген үтүн бүтүн саны жана тизбеге берилген тизбектеги жай сандар кошунсун аныктоого биз иштештирилген функцияны колдонобуз. Бул жагдайда биз эки функцияны аныктабызга болот. Биринчиси функциябыз мына getN. Сырткы функциябыз жай сандар кошунчусу сум жай сан деп аталат. Биринчи ички функциябыз getN. Бул жерде биз элементтер санын аныктайбыз. Ал экинчи функцияда биз жай сандарды аныктайбыз. Мына берилген тизбектеги жай сандарды аныктайбыз. Жай сандарды аныктоо алгоритмин 1ге жана өзүнө бөлөтүн сандарды жай сан деп атайбыз. Бул аныктоого true жана false неге бөлүктүк айнымалын колдонобуз. Эгер мисалы агымдагы саныбыз 2ге бөлөтүн болсо биз уже токтотуп келесі санга көчө беребиз. Энди негизги көңүл аударатын жерибиз эгер агымдагы саныбыз неге жай сан болуп табылатын болсо биз аларды неге кошунчусун табабыз. Мине мына неге негизги программада ички программа сырткы жай сан деген программада биз ички эки функцияны колдонуп отурмуз. Кайтаратын мааны жай сандардын кошунчусу. Негизги программада ошо сырткы функцияны чакырып отурмуз. Бул мисалдан биз функциялардын ички функция болуп колдонатынын көрүп отурбуз. Жай сандардын кошунчусун аныктайтын функцияга биз эки ички функцияны колдонуп мына негизги программада сол сырткы жай сандар кошунчусун гана чакырып отурмуз.
Енді біз осы мысалдарды программасына көңіл бөлейік. Бірінші қарастырған мысалымыз біз, яғни анықталған функцияда мына f аргументінің өзінің функция болып табылатыны, яғни функцияның функция аргументі ретінде қолданылатыны. Def solve деген функцияға біз аргумент есебінде f функциясын жалпы түрде жазып қойдық, бірақ бұл f-міз бізде бірінші өрнек equal 1, екінші өрнек есебінде 2 рет анықталып тұр. Негізгі программада біз осы функцияны әртүрлі екі функция мәнінде шақырамыз. Программаны көріп отырсыздар. Есте сақтайтынымыз, мына def solve деген функцияда f айнымалысының өзі функция ретінде, екі функция ретінде анықталып, екі рет шақырылып отыр. Келесі біздің қарастырған сұрағымыз, яғни рекурсиялы функциялар. Рекурсия ұғымы, рекурсиялы функциялар ұғымы бізге бұрыннан да таныс, және бұл рекурсия Python. Рекурсиялы функция Python программалау тілінде де қолданылады. Функция өзін-өзін шақыру процесін рекурсия деп атаймыз. Мына жағдайда біз Fibonacci тізімін рекурсияның көмегімен анықтап тұрмыз. Рекурсиялы функция көмегімен Fibonacci тізбегі бастапқы екі мәні бірге тең, келесілері алғашқы екі мүшесінің қосындысына тең болып табылады. Программаны орындауға жіберсек, мысалы алғашқы 6 Fibonacci тізімінде тізбегін анықтамыз келетін болса, міне бізге анықтап берді Fibonacci-ның алғашқы 6 элементін. Келесі біздің қолданылып отқан қарастырған сұрағымыз лямбда функциялар. Лямбда функциялар дегеніміз, лямбда деген қызмет сөзбен анықталады, атауы жоқ функциялар. Атауы жоқ функциялар жазылу ережесі, міне бірінші аргументтері, одан кейін функцияны анықтайтын өрнек тұрады. Мына мысалда function 1 деген функцияның f аргументі бізде лямбда функция түрінде анықталып тұр. Негізгі программада біз осы лямбда функциясын аргумент 2 және 3 үшін шақырамыз. Сонымен атауы жоқ функциялар лямбда деп аталады. Лямбда бізде жазылу формасы лямбда қызмет сөзі, аргумент және өрнек. Сонымен қатар бұл лямбда функциясы бізде өрнек түрінде де анықталады. Мына келесі мысалға көңіл бөлетін болса, міне z айнымалысы мына өрнектің мәнін меншіктеп тұр. Ал бұл өрнегіміз бізде лямбда функциясы ретінде анықталып тұр. Бұл жерде міне лямбда аргументі өрнегі. Енді мына x, y аргументін қабылдайтын мәндерін мына жерде жақша ішінде бірден көрсетіп көтеміз. Және біз осы лямбда функциясын екі дәрежеге шығарған кезде, екі дәрежеге шығарып бірге қосқан кезде өрнектің мәні есептеледі. Программаны орындауға жібереміз. Яғни лямбда функциясы өрнек түрінде де анықталады екен. Келесі қарастырған сұрағымыз, біз функция аргумент функцияның ішінде ішкі функциялардың қолданылуы. Бізге жайшандардың қосындысын анықтау келетін болса, бірінші функциямыз тізімдегі элементтер санын анықтайды, екінші функциямыз жайшанды анықтайды. Жайшанды анықтау алгоритмі бізге таныс. Ал мына сыртқы функцияның қайтаратын мәні осы жайшандардың қосындысы. Негізгі программада біз осы сыртқы жайшандарды шақырамыз. Жайшандардың қосындысын анықтаймыз. Программаны орындауға жібереміз. Мысалы, элементтің санын біз 6 десек, міне бірінші функция бізде элементтің санын анықтайды n. Осы қабылдаған n-ді мына жерде бізде тізіміміз генератор арқылы анықталады. Ары қарай осы тізімдегі жай сандар анықталады.
Міне, алты элементіміз анықталды. Жайшандардың қосындысы 33 екен. Бұл жердегі жайшандарымыз біздің 5, 11, 17, 16 мен 17-ге қоссақ 33 анықталып тұр. Сонымен бүгінгі сабақты қорытындылатын болсақ, біз функция тақырыбын жалғастырдық. Яғни, бірінші қарастырған сұрағымыз функцияның аргументі, функция болып табылатынын қарастырдық міне. Функцияның аргументі мына f-тің өзінің функция түрінде анықталатын. Екінші қарастырған сұрағымыз біз рекурсия, яғни Python тілінде де функция, рекурсиялық функцияның қолданылатыны. Рекурсия деп, функция деп отырмыз. Функция денесінде функцияның өзін-өзі шақырылуы. Fibonacci тізімі арқылы көрсетіп отырмыз. Және үшінші қарастырған сұрағымыз Python программалау тіліндегі атауы жоқ функциялар, лямбда функциялардың қолданылуы. Лямбда функцияның анықталуына лямбда қызметшісі қолданылады. Ол және өрнек есебінде, функция аргументі есебінде қолданылатыны. Бұдан кейінгі біздің қарастырған сұрағымыз сыртқы функцияның өзінде ішкі функциялардың қолданылатыны. Мына жайшандар қосындысы деген функцияға біз екі функцияны қолданып отырмыз. Сонымен назарларыңызға рахмет.